Арал ауданы Қарақұм ауылының тұрғындары мал мен жанның амандығына алаңдап отыр. Себебі ауыл тұсындағы пойыз жолы өткелі қараусыз қалған. Ау, күн тұман болмай ма? Жауын болмай ма? Тағы басқалар болмай ма? Сонда біреу міндетті түрде мына тұрған темір жолдың астасын бөлу керек пе? Малымызға осындай жағдай қысым көрсете берсе, онда мына жерде адам қалмайды, онда көшет барлығы. Бұл маңдағы бекет 2016 жылы ашылған, бірақ жолаушыларға жағдай жасалмаған. Пойызды олар күннің астында аяз бен желдің өтінде сағаттап күтуге мәжбүр. Ол аз да енді өткелдегі күзетшілерді қысқартып, қауіпті екеселеді дейді халық. Оны ауыл әкімі де жоққа шығармайды. Себебі бақылау аймағы іске қосылғалы апаттың беті сейілгенін айтады. Алайда мәселені шешу қауқарсыз. Бұйрықпен бекітілген адамдардың болған дұрыс деп өзім ойлаймын. Өйткені ол қоғам бұзушы деген бізге аула тазалаушы ретінде жіберген адамдар, олар өйткені өз оларда бастарып тұр, бұл жерге бізге келмейді, өйткені біз өткен жауапты жұмысты. 200-ге жуық машина өтеді бұл жерден. Өйткені біздің мына жағымызда Ақтөбе облысына қарайтын Жайсаңбай деген ауыл бар, сол жақтан да көліктер бізден өтеді бұл жерден. Мамандардың айтуынша, бұл жермен тәулігіне 10-12 пойыз өтеді, көлік саны да аз дейді. Сондықтан арнайы талапқа сай жұмысшылардың қысқартылғанын айтады. Ережеміз бойынша малды бақташы өзі темір жолдан айдап өту керек. Алдын ала барып көру, екі адам, или санына 200-ден асатын болса екі адам, 200-ден асып, одан 300-400-ге баратын үш адам, төрт адам онда тоже правиламыз. А бұдан бөлек бізде жаңағы айтып өткен сол адамда пойыздың жылдамдығы келмегеннен кейін, пойыздың саны келмегеннен кейін, машинаның саны келмегеннен кейін. Қарақұм ауылында 35 мың түлік заңды тіркеуде тұр, ал өрісте есепсіз жүргені қаншама. Сондықтан мыңғырған малды бағу былай тұрсын, қашан қораға келіп кететіні белгісіз дейді тұрғындар. Мамандар болса, ауыл тұсынан өтетін пойыз бен көлік саны артпай, өткелді іске қоса алмаймыз дейді.